Ел газеті егеменге алдағы жел 90-да 100 жыл толады. Бір ғасыр бойы ұлттың жоғын түгінде Бұхара мен биліктің арасында алтын көпір боп келе жатқан басылымның алғашқы саны Орынборда жарық көрген. Енді осы Ұшқын газетінің редакциясы болған көне ғимаратқа ескерткіш тақта орнатылады. Газет басшылығының Орынборға сапары барысында осындай келісім жасалды. Ал жиында екі ел арасындағы рухани байланысты нығайту жайы талқыланды. Алаштың өткен ғасырдағы алғашқы астанасы Орынборда ұлт зиялыларының ізі сайрап жатыр. Қазақ тарихынан сыр шертер көне ғимараттарда аз емес. Соның бірі Ленин көшесіндегі мына үй. Осында Ұшқын газетінің алғашқы саны жарыққа шыққан. 1919-24 жылдар аралығында Қазақ орталық атқару комитеті орналасқан. Енді бұл тарихты орынборлықтар да біле жүреді. Ғимараттың қабырғасына жыл соңына дейін естелік тақта орнатылмақ. Бүгін келісімге қол жеткізіп отырмыз. Бұл менің ойымша ел газеті үшін ғана емес, қазақ баспасөзі үшін үлкен жетістік деп білеміз. Себебі Орынборда қазақ ағартушыларының алғашқы баспагерлерінің ізі қалған, қазақ газеті шыққан, Ахмет Байтұрсынов бастаған, Міржақып Дулатов бастаған, алаш қайраткерлері осында өз қызметтерін атқарған, сол қазақ газетінің Орынбордағы алаш арыстарының ізі ретінде бүгінге жалғасып келе жатыр. Ел газеті егеменнің ғасырлық тойына байланысты арнайы барған делегация Орынбордағы қазаққа қатысты тарихи орындармен танысты. Ал облыстық әмбебап кітапханада өткен дөңгелек үстелде Орынбор облыстық мәдениет министрінің орынбасары Александр Калинин газетті мерейтойымен құттықтап, Қазақстанмен байланысты дамытудың маңызын атап өтті. Қазақстанның Ресейдегі төтенше және өкілетті елшісі Иманғали Тасмағамбетовтің құттықтау хаты Дархан Қыдырәліге табысталды. Орынбор облысында 120 мыңдай қазақ бар. Осындай шаралар жырақта жүрген бауырларымыздың рухани серпілуіне септігін тигізбек. Егемен Қазақстанның 100 жылдығы алаштың алтын ордасы Орынборда өтіп жатыр. Дегенмен ол газеттің шыққан жері осы жер деп сылынады. Сондықтан да ал енді біз өте ризамыз, сіздер бізді ұмытпай тарихи маңызды шараны осы Орынборда өткізіп, біздің орынборлы қазақтарға естеріне тарихты қайтадан құйып жатқандарыңызға біз өте ризамыз. Жиында екі ел арасындағы достық қарым-қатынасты нығайту жайы талқыланып, Орынбор қазақтары қауымдастығы мен Ел газеті егемен арасында ынтымақтастық меморандумына қол қойылды. Орынбордан Ерденбек Жылқайдарұлы, Руслан Ғазизов, хабар 24.